Помидор, огурцы и перецler kımbattağın. Ne свежийларының өзі? Toplam neymiş? 617 miymiş? Bir нәрсе дейм ба? Түк түсінбедім. Қазір мына жерде не болып жатыр? Кім анлата біледі? Голубцы бар екен, манты, самса, оливье салаты. Жамшыт, сен одан кейін осы жерде құрт сататын жер бар дедің, иә? Ол қай жерде, кім сатады? Қонақта. Merhaba arkadaşlar, sizlerмен бірге мен Айдос. Мен сіздерге алдыңғы роликтерде уәде еткендей, қыста фрукты, овощи бағасы қымбаттай ма, комуслуга қыста қанша шығып жатыр, жалпы қыста ауа райы қалай болды, біздің сабақта қандай өзгерістер болып жатыр, айлас иос басталды, олар қалай екен, және біз жаңа бір кафе таптық, ол жақта қандай тағамдар бар, солар туралы айтатын боламыз. Ендеше кеттік. Қыстағы баға өзгерді ма? Алдыңғы біз келген уақыттан өзгермеді ма? 4 килосы 20 лира картошканың бағасы сол күйі. Алдан ең бірінші келген кезде осындай еді. Abi 4 кило verir misiniz? Piyazın da бағасы өзгермеген, 2,5-нан түсіп тұр сонда мынау. Abi 4 kilo verir misiniz? Sertleri olsun, sertleri. Sert деген қатты деген сөз. Қатты-қаттыларынан кейбірлері жұмсақ екен. Мына осы жерде 3 лира өзгермейді сәбіздің бағасы. 3 kilo. O, teşekkürler. Bu ne? İsmi? Börek. Ispanak? Ispanaklı börek. Al ablam gel. İkram. Қазір жаңа жылдан кейін бұларда доллар қымбаттағанның себебінен көп нәрсе қымбаттады. Мысалы киімдер, мысалы продукты, магазиндегілердің бағасы сәл өсті. Бірақ фруктының бағасы қыс болса да доллар көтерілсе де бағасы сол баяғыдай. Помидор, огурцы и перецler қымбаттаған. Міне помидор 10, алдын бұлар 6, 5 еді. Еще мынау біраз не свежийларының өзі. Бұрын бұлардың килограммы 6 еді, қазір мынау вообще 12. Мынау жақсы екен. Мынау бізде 3 килограмм болды сәбіз. Укроп 3 штуга 5 лира. Мынау кішкентай чеснок 5 лира болды. Мына жерде мандарин 2 килограмм болды. 1 килограмм лимон. Картошка 4 килограмм. Мынау 1 килограмм болгарский перец. Мынау 1 килограмм болды. Огурцы. Пияз 4 килограмм. Алма 1,6. Помидор 1 килограмм. Осының бәрі 100 лира, яғни 3400 теңге. Бүгін біз айлысының бірінші күнін бастадық оқып, бізге тасари мұнанша кітаптар берді. Мұнан бәрі бір адамға. Қалай алып қайтам қазір мұнан бәрі. Яқта 8 кітап. Мына жақта да 8 кітап. Математика 2 дейді. Яқта 3, 4, 5, 6. Бүгін математика 1-ді бастадық. Тасари деген жазуы бар. Бүгін бастадық. Bir нәрсе дейм ба? Түк түсінбедім. Ол, наверное, нормально. Кейін үйреніп кететін жарым. Бірақ қазір вообще. Toplam neymiş? 617 miymiş? Şu toplamı direkt yazıyorum arkadaşlar. En çok derse diğerleri en küçük olur. Қазір мына жерде не болып жатыр? Кім anlata bilеді? Hazır burada bize hazırlık yapıyoruz. Şimdi dansımızı, tiyatromuzu ve koromuzu, yani hor, dansı
aktyorsamızda tekshiradi. Ustozlarimiz, hocalarimiz sınıfta, hozir o'sha yoqda muzikani tekshiryapti. Bunga blokda O qachon bo'ladi deydi uni? Banaqa 28'de bo'ladi. Bu konsert, так что бүкіл қазақтарға казахский вечер bo'ladi. Vau. Diyoruz. Ha buradan niye bu? Burası әңгіме? Burada Өсек? Дедик коду, я не Өсек. Понятно. Bu benim arkadaşlarım. А sen ne istейсің? Билейсің ба или өлең айтасың ба? Ben korodamın. Неде? Koro. Yani Ha, хор, ha. хор и театр и Vau. танц. Sen хорда? Хорда, я. Сосын театрда, сынып башкан театр. Театр қандай? Не айтасыңдар? Сол сынып болады, сол сыныпта отырамыз. Вау. Анау не жанры не? Комедия ма или Кәдімгі күнделікті күн сияқты. Да? Комедияда болатын шығар, возможно. қызық бір концерт болайын деп отыр. Достар, егер тамақ жағынан айтатын болсақ, алдын айтып едім, егер тағы басқа жерлер тапсам, ол туралы айтамын деп. Вот қазір біз мына жақта бір жігітпен танысып қалдым. Есімі Жамшит. Осы Измирде жұмыс жасайды. Осы жерде тұрғаныңа қанша жыл болды? 2019'dan beri muna жерден bu. 2019-дан бері. Бұл қазақша біледі, себебі бұл бізде Ақтау қаласында оқыған. Оқыдым, жұмыс жасадым. Жұмыс жасады. Вот, түркмен жігіті. Дұрыс қой, түркмен жігіті. Осы жерде негізі түркмендердің тамақтары біздікіне ұқсайды ғой. Сол бұл түркмен кафелерін біледі екен. Соған маған көмектесейін деп, қазір біреуіне бара жатырмыз. Оған бару үшін бізге метроға міну керек, иә? Иә. Аха. Үш жол метро. Станция Фахриддин Алтай, то есть конечный мына жақтан барған кезде. Ол жерде не тамақ бар? Türkmen тамақтар, пилау, турама, плов, бешбармақ. Чорва, бесбармақ. Кстати, бешбармақ туралы айтатын болсақ, алдын біз бір кафеге барып, базардың жанында кафеге барып видеоға түсіріп едік қой, сол жерде мен айтқан болатынмын. Картошка мен сәбіз болғанда вообще идеальный болды. Соны видеосын хозяиндары көріп, қазір мен барсам жақында, енді біз ішінде картошка мен сәбізбен жасайтын болдық дейді. Керемет, біздің видеоларды көріп, ескеріп, сөйтіп қазір сәбізбен картошкамен жасап береді, айтсаңыздар. Метродан түскеннен кейін бір 5-10 минут жүресіз. Сырты мынау алтын асыр. Merhabalar. Голубцы бар екен, манты, самса, Sağlık, söyle өзің қажет. қуырма. Мына біздікіндей сорпа, ана кеспе сорпа. Пилав. Оливье салаты. Өзі түркмен, өзбек. Ходжам, бұлардың фиятларын бана сөйлер misiniz? Bu голубцы gibi, yani Rus yemeği bu, doğru mu? Aha. Yemek porsiyonlarımızın hepsi porsiyonu 30 TL'dendir. Ekmeğimiz 10 lira, bitirimiz 15 lira, somsa 10 lira. Çiğ böreğimiz var. Bizde çiğ börek diye geçmiyor da piraşka. Piraşkımız 8 lira. Қараңыздар, оливье бізде порциясы 10 лира. Мынау свежий салат қой, мынау ішінде огурцы, помидор 10 лира. Мынаның бәрі 30 лирадан. Жоқ, бұл бізде 15 лира. 30. Шорбалар 30. Kavurmamız. Ucuz ya, 30 lira. Ucuz, çok ucuz. Beğendim ben. Çaylar var, Rus. Сгущенка дейді. Уксус yani ne için gerek o? Шашликке не бар. Мангалмен егер шашлик жасайтын болса, мына жерден келіп алуға болады. Бұлар сатылмыш. Сатылуға. Сатылуға. Satlığa koyduk. Сатуға. Siz қазақша жақсы білесіз. Satlığa koyduk. Komşum Kazakistan'a koştu, Kazaktı. Как? Номераныз? Numaramız böyledir. İlk çörek nana kaçırsa falan. İlk çörek nana. İlk çörek nanalar falan dedikler. Қазақша müzik ya bu. İlk çörek nanalar. Hoş olduk. Ne zaman geldin Türkiye? Ha? Ne zaman geldin Türkiye? 4-5 ay önce. Eylül'de. Hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Biz öte sağlamda Қазақстан тамақтарда Турцияда өте дефицит, құрт тем более. Жамшыт, сен одан кейін осы жерде құрт сататын жер бар дедің, иә? Ол қай жерде, кім сатады? Қонақта. Қонақ районда. Ол бізге жақын екен, қонақ район. Не бар ол жақта? Құрттан басқа қымыз, қымырандар бар ма? Балық бар. Копченый балық. Копченый балық. Маған керек ол копченый балық. İşte қазақ емектерінде ол жерде де біраз бар. А кафе ма ол жерде? Кафе емес, о да әкеліп сататындай. Ол жерде, получается, үйден сатады ғой, оны алдан айтасың. Тамақтарды сата бере ма? Жоқ, тамақ сатпайды. Сосиска, колбаса, осындай заттар әкеліп сатады. Вот. Онда нөмірін олардан сұрашы, видеоға нөмірін жазуға бола ма? Болады десе, жазайық. Қарақалпақтан әкеліп сатады олар. Қарақалпақстаннан келіп сатады екен. Бізде көп студенттер құрт жегісі келіп өткенде маған айтқан құрт болса деп. Вот, қазір нөмірін сұраймыз, егер рұқсат берсе олар жазуға нөмірлерін жазайық. Сосын мына кафеде мына біздің өзіміздің российский жеп жүрген колбасалар, көрдіңіз ба, даже дата деп орысша жазылған боярский нелері, колбасалары. Біздің сосискілерін, Сыр, сыр. Сосын мына жерде шай, білесіздер ма, қандай шай бар? Сүт шай бар. Сүт шай. Турцияда табу қиын. Мен бірінші естіп тұрмын бағана айтқан кезде, о деп. Ішінде не, жұмыртқаның иісі шығып. Бізде бұндай емек Қазақстанда жоқ екен, бұл бізде. Бізде бөлім. Фичер, мен бұны бірінші рет көріп тұрмын қазір. Бірінші рет жейін деп тұрмын мынандайды. Білмеймін, Қазақстанда жегендер бар ма, жоқ па? Бірақ мен көрмеппін Қазақстанда. Бұл самса сияқты ғой, получается, иә бұл, или... Ашып жатырмын, О, міне сүт шай. Заварканы қайдан, Түркменстаннан алып келдіңіздер ма? Yok, Özbekistan'dan getirdim. Өзбекстаннан getirdi заварка. Biraz soslu, şorbalı. Evet, bunun ayrı kendi çorbası oluyor. Çorbası var. Bir de biber. Bizce осы жақтан алып жүрген заваркілер бар ғой. Соған сүт қосып ішіп жүріп қой. Бола бере ма ол да? Bana jeytin zavarkasına jeytin жүргенде, ішіп жүрдің бе? Болады ғой, бірақ күшті болмайды. Мына бірақ, ол күшті болмайды. Мына күшті болады ғой. Мына кәдімгі иісі уже сүт шайдың иісі келіп жатыр. Үйдегі өтірік әшейін. Өтірікше. Мынандай саптар болмайды. Түрі ана қою кәдімгі қоп-қоңыр. Қоп-қоңыр кәдімгі. Өзбекстаннан келген. Бұл сүтте не сияқты, өзбекстан сияқты ғой бұл, Ком услугаға келетін болсақ, бізде судың бағасы қатты өзгерген жоқ. Интернет біз 150 төлеп жүрген едік, жаңа жылдан кейін 200 төлеп жатырмыз. Бұл жерде қатты бір ощутимо разница берген, ол газ 698, 700 лира шықты. 700 лира ол теңгемен 23.800 теңге. Қазір бізде қыстың аяғы, отоплениені өшіріп тастадық. Күндіз күн жылы, ал кешке таман, түнге таман сәл салқындайды, сол кезде осылай безрукавкамен жүреміз. Светке келетін болсақ, свет 262 шығыпты, ол январға. Қыста қатты суық болған жоқ, нормально. Мысалы, Венера жаурадым дейді, а мен курткамен жүрдім, маған нормально болды. Бұл адамдарға да байланысты. Біреулер жаурағыш келеді. Негізі ауа суықтау? Суық. Айдосқа жылы, негізі өте суық прям. Например, мен на курткамен Алматыда почти кимейтінмін. Қатты суық кезде келдім. Қазір мен... Жан, сен ана ауырғаннан кейін сондай болып қалдың негізі. Қарсы адамдар қандай киіммен жүр? Қара жеп-жеңіл киініп жүр. Мысалы, мынаның да киімі қатты қалың емес. Әшейін спортивкі сияқты киініп алған, осенний киініп алған. Нағыз вообще алдын ашып алған. Айлары ең салқын күндері осы-ау деймін негізі. Бұдан артық суық болмайды-ау деймін. Суық жел бардандай, сухой жел. Өтіп кетеді. Қыста бір қатты суық болған
жаңа жылдан кейін январдың бір 5-6-сынан соңына қарай бір 2-3 апта суық болды. Февральда нормально жылып кетті. Февральдың ортасында вообще мен кажакпен жүрдім, футболкамен, кажакпен. Қазірде в принципе үстіме немді толстовкамды киіп шығып кете берем. Күн жылы қазір, күндіз кешкісін, түнде таман сәл салқын болады. Ал ендеше достар, алдағы уақытта тағы қызықты видеолар көп күтеміз. Стамбулға менің сүйікті командам Барселона келе жатыр. Сол матчқа баруға қатты тырысам. Барсам обязательно сол туралы бір видео жасаймын. Ал ендеше достар, сау болыңыздар. Алдағы роликтерде кездескенше.